Баршаңызға сәлем, сіздермен Анеля. Бүгін біз сіздермен ерекше дәмді рагу жасайтын боламыз. Алдымен етті турап, қазанға кішкене бір кесе су құйып, үстінен етті салып қайнатып аламыз. Осылай қайнатқан кезде етіңіз өте жұмсақ, нәзік болып шығады. Бұл менен сіздерге лайфхак. Үстінен тұз сепсеңіз, одан әрі дәмді болып шығады. Сол уақытта біз картоптарды тазалап, төртке бөліп, май құямыз, тұз бұрыш саламыз да духовкаға 180 градуста 30 минутқа қойып пісіріп аламыз. Жаңағы еттің үстінен құйған су толықтай тартылған кезде үстінен май құйып қуырамыз. Осы қуырылған еттің үстіне сарымсақты салып бірге ары қарай қуырамыз. Қызанақ пастасын салып, біраз 5-10 минуттай етімізді әбден қуырып аламыз. Дәмі шығып, әдемі болғанда баклажан саламыз, цукини саламыз, кабачки. Сосын осының бәрін тағы да 10 минуттай қуырамыз. Майда қуырылған баклажанның дәмін білетін шығарсыздар, өте дәмді болып шығады. Осы уақытта біздің пешке салған картоптарымыз да дайын болып қалады. Оларды пештен шығарып, осы жаңағы қазанға салып, дайын болғанша, картопымыз әдемі болып жұмсарғанша дайындаймыз. Сосын артынан қызанақты, свежі қызанақтарды салып бірге қуырамыз. Сосын өзімізге ұнайтын кез келген бұрыштарымызды саламыз. Менде тұз, қара бұрыш, паприка және орегано. Менде кептірілген укроп бар. Соны қостым, барлығын жақсылап араластырып, су құйып, қақпағын жауып 5 минут қойып қойдым. Байқасаңыздар, бұл тағам дәрумендерге толы, пайдалы көкөністерден құралған. Сондықтан да дайындап көрулеріңізге кеңес беремін. Осымен біздің тағамымыз дайын болды. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер, астарыңыз дәмді болсын.